سلامة صباح ولنور خلاص والله من يا يسلم غرفة المصطلح شخصا رحمت قول جات قانون جاتا برس فوتو جبرت видимо кремал майтын сияқты енді бұны мен запись жазап отырып запись жазып ол қызға жібере саламын. Бізде бүгін бұл как бы сабақ плансыз, я жоспарсыз сабақ. Так бір рет бір зумда мүмкіндігінше екі рет кіріп үлгереміз. Бүгінгі бізде мәтінге дайындық болады. Так тестте бізде қарасақ біз жерде 40 сұрақ берілген. Қазақша орысша жауап беру керек болады. Мына жерде мысалы қызы деген қойсақ біздің енді қазақшасының аудармасы кішкене қиындау аударылған, иә, сондықтан біз ол аудармасын кейде түсінбей жатсақ орысшаға ауыстыра сап оқи салуға болады. Өйткені бұл сұрақтың бәрі орысша дайындалған ғой. Орысша дайындалған, қазақшаға аударған. Аударған кезде же Google переводчикті пайдаланған, үшін солай істеген. Сондықтан біз өзіміз ең басты түсінуіміз керек қой не сұрап тұрғанын, бұл жерде. Так, бірінші сұраққа қарайық. Бұл жерде медициналық сұрақ сияқты. Алғашқы дәрігерге дейінгі көмекті кім көрсете алады? Дәрігерге дейінгі тек құтқарушы зардап шегушінің қасынан табылған кез келген білетін адам дейді. Менің енді және бұл сұрақ үшінші жауап болуы мүмкін, өйткені кез келген адам жанында болса алғаш көмек көрсету керек. Жауап көрдіңіз бе? Жасыл болды, яғни дұрыс екен. Так, келесі сұрақты басамыз. Осы белгінің қолдану аймағында аялдауға рұқсат бола ма дейді. Бұл енді білеміз, автобустың аялдамасы. Аялдамадан Бар. 15 метр асып барып тоқтауымыз керек, немесе жетпей тоқтауымыз керек. Мына жерде не дейді? Тыйым салынады дейді. Басқа не жоқ. Маршруттық көлік құралдарына ғана рұқсат беріледі дейді. Яғни осы жауап болуы мүмкін, өйткені жалпы бола ма деп тұр ғой. Тек маршруттық көлік, яғни автобус, троллейбустарға болады. Дұрыс. Сізге топырақты жолдағы қалың қармен қалай жүру қажет? Енді бұл жерде айтып тұр, қалың қар болса топырақ жол дейді. Біз деген жүру жылдамдығын және сол жағдайына байланысты берілісті өзгертумен дейді. Бұндай жағдай көрдіңіз бе? Мына жерде сөз қилысы несі келмейді да, сондықтан біз орысшаға аударсақ болады. Бірден орысшасында не жазған екен? Изменяя скорость. Аға, А? ағай, Иә. орысша тапсыра берсең, мен орысша дайындалып жатыр едім. Орысша жауап бере Сол, берейік пе? иә аға, мен өткен ана қазақша онша түсінбей қалдым да, сіз айтқандайша периодты. Мен Сол. иә орысша жауап беруге болады. Просто тіпті орысша кейде жаңа жетпей жатса, кейбіреулер орысша жетпей жатады. Сол кезде қазақша. Екеуін салыстырып, енді ағылшынды айтпай ақ қойған, ағылшын жауап беретін адам. Сондықтан мына жерде жаңа мысалы мен қазақшасын қойғанда мына жауабын онша түсіңкіремедім өзімде. Орысшасында сыра түсініп тұрмын. Мына жерде алдын ала төменгі іліністі, то есть жаңағы коробканың ғой төменгі іліністі қосып ешқандай резкий қимыл жасамай дейді да, тоқтамай жүре беру керек. Егер біз тоқтап қалсақ онда тығылып қаламыз. Егер газды көп басып жіберсек онда жаңағы дөңгелек шырайлана да, оны да жүре. Сондықтан алдын ала төменгі немен ілініспен қораптың сонымен жүру керек дейді. Неке жазып тұр: заранее выбраны пониженные передачи без резких поворотов остановок дейді. Осы жауап дұрыс болады. Ал енді ары қарай кеттік. Так, мен кішкене мына жерде запись қосып қояйын, өйткені так ол записіміз қай жақта еді біздің. Өйткені кімге де керек қой бұл сұрақтар. Так. Бұл аға опасный груз. Бізде запись по-моему қосылып тұрған сияқты, кажется, да? Пауза запись. Я бізде запись тұр екен, яғни ола тұра берсін онда. Тіпті жақсы, мен жаңа қосқанымды ұмытып кеттім ғой. Так называется данный знак дейді. Мына знак нені білдіреді? Бұл знак Бұл қауіпті, опасный груз, я аға. иә, опасный груз, қауіпті жүк деген сөз, иә. Опасный груз дұрыс айтасыз. Осыны қойсақ мінекей жасыл түс болды. Дұрыс болмаса қызыл болады.
В каких направлениях разрешается движение маршрутным транспортным средством дейді. Енді қараңыз, мына асты өшіп тұрса, яғни жүруге болмайды деген сөз, иә? Астына байланысты. Үсті деген ол бағыт қой. Яғни движение запрещено дегенді қоямыз. Ары қарай кеттік. Разрешен ли обгон грузового автомобиля в данной ситуации? Мына жерде жол бер деп тұр, бірақ жол беру керек 250 метрден кейін. Яғни қиылысқа дейін әлі 250 метр бар. Сондықтан, если разрешен, если он будет завершен до перекрестка дейді. Яғни жол қиылысына дейін үлгерсе озып, онда болады. Осы жауап. Егер үлгерсе жол қиылысына дейін. При приближении автомобиля скорой помощи включим происк маячком и звуковым сигналом. Енді бұл адамдарға айтып тұр. Егер жедел жәрдем төбесін қосып сиренасымен келе жатса, онда осы көлікке жол беру керек. Жаяу адам болсын, машина болсын, бәрі уступят дорогу автомобилю скорой помощи дейді. Какая скорость обеспечит вам наибольшую безопасность при движении в плотном транспортном потоке? Дейді. Яғни жаңа плотный потокта біз енді қаттырақ та ақырынырақ жүре алмаймыз, өйткені сол потоктың жылдамдығына бағанамыз ғой. Яғни біздің жылдамдығымыз сол потоктың жылдамдығына тең болу керек, равно средней скорости потока дейді. Ары қарай кеттік. О чем информируют данные дорожные знаки? Мынаны біз білеміз, парковка. Мынау деген парковка, яғни біз бұрылғаннан кейін біраз жүріп барғаннан кейін 100 метр жерде оң жақта, иә. Сонда мына жерде оқиық. Стоянка находится на расстоянии 100 метров в стороне от дороги дейді. В стороне деп тұр, то есть айдала деген сөз. Место стоянка находится на дороге 100 метров от места установки с правой стороны дейді. Дұрыс емес. Егер мынаны қойсақ, ол деген жолдың бойында оң жақта деген сөз, 100 метрден кейін. Ал мынау айтып тұр, в стороне дейді, то есть бұрылғаннан кейін где-то айдалада 100 метр жерде тұр дейді. Яғни мынау дұрыс. Табличка установлена под знаком указывает. Мына табличка нені білдіреді дейді. Яғни мына знак барлық жолға тиесілі емес, тек осы жолаққа ғана, иә. Яғни төбеге қойды, сол жолаққа ғана. Проезжая часть болса бүкіл жол болып кетеді. Паласа болса именно осы жолаққа деген сөз, иә. Яғни мынау. Тағы ары қарай кеттік. В каких направлениях может продолжить движение на перекрестке водитель трактора? Трактор деген ол өте ақырын жылдамдықпен жүретін көлік, иә. Олар деген мына бірінші жолақпен ғана жүру керек. Екінші жолаққа рұқсат береді. Не үшін? Солға бұрылу үшін, кері айлану үшін. Немесе біреуді айлану үшін, озу үшін. Данный момент ол екінші жолаққа шығып кетті, яғни оған тура жүруге болмайды уже, иә. Сондықтан налево и разворот дейді, соны қоямыз. Может ли водитель легкого автомобиля использовать для движения крайне правую полосу в данной ситуации? Бұл жолақ автобусының жолағы. Оған шығуға болады, қандай жағдайда? Адам отырғызу, адам түсіру үшін, немесе оңға қарай бұрылып кету үшін. Бұл жерде да дейді, да есть это не создает помеш, нет дейді. Бұл жерде ешқандай бұрылыс көріп тұрған жоқпыз, адам қол көтеріп тұрған көріп тұрған жоқпыз, сондықтан нет деп жауап береміз. Разрешено ли движение транспортным средством по тротуарам и обочинам? Егер басқа мүмкіндік болмаса, мына жаққа зат алып келе тұр ғой машина. Ешқандай жаяу жүретін адамдарға кедергі жасамаса, онда бола береді. Неге айтып жүр? Иә, по кратчайшим пути дейді. Егер басқа мүмкіндік жоқ болса, онда болады екен. При движении в городе вам необходимо наблюдать за самым важным с точки зрения безопасности, увеличить скорость как можно. Так, ну, бұл жерде енді өздері құрастырған сұрақ, ол деген жалпы біздің неде бұрынғы программада, енді бұрын қалыптасып кеткен программада оны оқымыстар жазған. Енді ол мыналар жай қарапайым адамдарды қосып жүрген сұрақтары. Қалада келе жатқанда жан жақтың бәріне қара деп айтып тұр да мынау. Наблюдать только самый важный дейді. Не важный нәрсе, мысалы үшін кейбіреулер деген машинаның түсіне қарап қызығып бүйтіп қарайды, бір рекламный щиттерді қарайды, или біреудің терезесіне қарап
шторларды қарайды. То есть ол керегі жоқ нәрсе да. Да. Онда тек өзімізге қауіпті объекттер, адамдар, жол, светофор деген сияқты соған қарау керек, соны айтып тұр да мына жерде. Яғни осы. Ары қарай кеттік. Как должен поступить водитель синего автомобиля в данной ситуации? Енді мына жерде светофорлар істеп тұрған жоқ, а? Егер светофор істеп Да. тұрса, бұл реттелмеген жол қиылысы. А мына жерде басты жолды біз нақ тұр. Мына жақта жол Да. бұрыш белгі бар. Мына жерде көрінбей тұр да. Яғни Да. көк машина не істеу керек дейді. Әрине жол беру керек, солай ғой. Бірақ көк машина Да. Да. уступить дорогу красному дегенді қоямыз. Өте дұрыс. Водитель какого-то транспорта нарушает правила остановки вне населенного пункта дейді. Енді бұл жерде қалаң іші болсын, сырты болсын, не важно. Егер жолдың шетінде топырақ жол болса, топырақ жолға тоқтау керек. Өйткені мына жерде машина жүріп жатыр ғой, қауіпті. Сондықтан ереже бұзып тұрған бұл мотоцикл, иә? Өйткені асфальтқа тоқтай салды. Келесі медицина сұрағы. Какие признаки открытого перелома? Енді сіз медицина сұрағын білесіз ба? Мен ол жағынан мықты емеспін, ә? Мен медицина қызметкер емеспін. Сондықтан открытый перелом деген сильная боль, припухлость мягких тканей, деформация конечностей дейді. Оқсайды екен жауабы. Сильная боль, деформация конечностей, повреждён кожный покров дейді. Синяки ссадин дейді. Мына үшіншісі келмейтін шығар. Осы екеуінің біреуі менің ойымша, сіз қалай ойлайсыз? Менің ойымша бір сияқты. Яға мен де сол. Екі де болуы мүмкін, бір деп қояйық, өйткені медицина Иә. сұрағы бұны Иә. қатты болмаса болмайды. Көрдіңіз ба, қате болды біздікі. Сильная боль, яғни перелом кезде өте қатты. Мына жерде сильная боль, мына жерде сильная боль. Деформация дейді, мына Неге жерде ұқсап тұр ба? сіп кетеді деп тұр, мына жерде деформация конечности, то есть дене бітімі өзгеріп тұрады да, қисық болып тұра ма, сынған жер, соны айтып тұр ғой, иә. Осы жауап. Иә. Келесі сұрақ. Разрешен ли обгон автомобиля вот так, ну осылай, яғни автобустың жолағын біз адам алу үшін, адам түсіру үшін немесе оңға бұрылу үшін пайдалансақ болады, басқа кезде пайдалансақ болмайды, яғни озуға болмайды, иә, бұл жолақпен. Запрещен деп қоямыз. А в темное время суток и в паспортную погоду скорость встречного автомобиля қараңғы кезде или там тұман кезде автомобильдің жылдамдығы әрқашан төмен болып көрінуі мүмкін, а? Негізі ол қатты келеді мүмкін. Ниже, чем в действительности дейді. Соны қойып көрек. Өте дұрыс екен. На каком расстоянии устанавливается дорожный знак? Мынау енді біз білеміз, бұл деген қаланың іші, иә. Соңғы ескерту белгісі. Қаланың ішінде есімізде болса, 50-100 метрге ғана қойылады, бұл белгі. Разрешено ли водителю легкого автомобиля выполнить обгон данной ситуации? Так, мына жерде екі жолақ осы бағытта екен, және мына жерде мына знакта жүк көліктеріне жүруге болмайды дейді. Бұл енді жүк көлігі емес қой. Сондықтан болады, иә, болады. Просто рұқсат етеді деп жазсақ болады. Мына жерде жазып қойды, рұқсат етеді егер мынаның жылдамдығы 30-дан кем болса дейді. Ол бұл жерде ешқандай рөл атқармайды, өйткені бұл осының жолағы ғой. Өйткені мен айтып тұр знак. Разрешено ли перевозить людей буксиром легковым автомобилем? Мен сіздерге осы туралы айтқам. Біздің сұрақтарда рұқсат етеді деп жазып жіберген, ал енді негізі жаңағы Еуропа деген, яғни ол халықаралық заң. Халықаралық заңда кез келген сүйретіп келе жатқан көлікке адам отыруға болмайды. Өзіңіз ойлаңызшы, таулы аймақта сүйретіп келе жатырмыз. Арт жақтағы сүйретіп келе жатқан машина ауып кетсе, жолдан шығып кетсе, таудан құлап кетсе, бітті ғой, болмайды. Яғни осы жерде бізді жауапты қойған адамдар қате жіберген, өйткені олар қайдан алғанын білемін. Өйткені ресейдің ережесінде тек жүк көліктері мен автобустарға болмайды. Яғни жеңіл машинасына мотоциклге бола береді деген сияқты жауап қойған екен да. Ал ол ғылыми түрде айтатын болсақ, ол болмайды. Бірақ біз жауап берейік, болады деп, өйткені біз экзамға дайындалып жатырмыз ғой, емтиханға. Бірақ әрине сіз сүйреген кезде адам отырғызбайсыз. Көрдіңіз ба?
рұқсат етеді деп Иә. өзі. Мына жерде айтып тұр, тек жүк көлігінің артында болмайды, немесе үлкен автобустарға болмайды деп қойыпты да. Өйткені тура осы тексті Россияның несі бар ғой, ережесі, сонда көшіріп алып қойып салған. Тағы ары қарай кеттік. Mostly водитель легкого автомобиля выполнит обгон грузовых автомобилей. Так, енді бұл жерде жол қиылысына дейін озып кетуге болады, мына жерге дейін. Да, может дейді, только первый по ходу движения, если завершен деп, яғни мынау толығырақ келетін сияқты. Мынаны озуға болмайды, өйткені жол қиылысында егер ол тең дәрежелі жол болса болмайды деп айтқанбыз. Ну, равнозначный ғой, болмайды. А мына жерде егер үлгеретін болса, мына жерге дейін жетіп, онда болады. Яғни сол жауап мынау. Какие таблички указывают направление действия? Ну, кез келген бір белгінің бағыты ол мынау. 5 немесе 6. Мыналардың бәрі тоқтауға тұруға болмайды деген белгілердің астына қойылатын белгілер. Мынау тоқтауға болмайды басталған жері, мынау аяқталған жері, мынау деген әлі сол аймақта екенін көрсетіп тұр. Мынау деген тоқтауға болмайды, мысалы үшін оңға бұрылғаннан кейін 30 метрге дейін, мысалы үшін. Бұлардың бәрі тоқтауға белгілері. А мыналар болса бағыт. То есть жүк көлігіне жүруге болмайды, оңға қарай, солға қарай деген сияқты да. Яғни 5-6. 5-6 деген бар ма бұл жерде? Бар екен. Ары қарай кеттік. В каких случаях на дорогах, проезжая часть которых разделена линиями разметки, водитель обязан двигаться строго по полосам? Әрине, жолда жолақтар сызып қойса, сол жолақтың ішімен жүру керек, әрқашан. Тек жолақтан жолаққа ауысқан кезде ғана басу керек. Бұл жерде айтып тұр, каких случаях строго жүру керек дейді. При интенсивном движении дейді, яғни машина көп болған кезде, только полосы движения обязаны сплошными линиями дейді. Неважно, всегда біз полосаның ішімен жүруіміз керек. Всегда, әрқашан. Нарушение правил остановки стоянки транспорта в местах, отведенных для остановки стоянки транспорта для инвалидов. Мүгедектің орнына машинамызды қалдырып кетсек, онда 10 айлық көрсеткішпен айыппұл салады. Бұрын деген 20 болған, кейін 10-ға дейін түсіріп қойды. В каких случаях перевозка запрещается перевозка груза дейді? Егер ол груз закрывает видимость водителя дейді. То есть салбырап тұр, мынаның алдын жауып тұрса болмайды. Если движение трассы невозможно, то есть машинаны жүргізу мүмкін емес, все перечислены дейді. Если маса, допустим, так, бұл енді басқа жаққа кетіп қалған, яғни мынаны қойсақ болады екен. Разрешается ли вам проехать переезд в данной ситуации? Әрине, қызыл жанып тұр қазір. Болмайды, болмайды ғой. Болмайды. Мына жерде айтып тұр, егер пойыз жоқ болса жүре берсең болады дейді. Болмайды, қызыл жанып тұр ма? Кеше мен бір видео көргем, бірақ ол Европада болған жағдай екен. Осылай қызыл жанып жатыр, еще шлагбаум жабылып жатыр. Біреу деген үлгеріп кетемін деп кіріп кетті да, и потом пойыз келе жатқанын көріп резко тоқтады, и шлагбаум тура төбесіне жабылып қалды да, шлагбаум сынды. Енді ол несі төлейді соны. Сондықтан қызыл жанып тұр ма, тоқтау керек, болмайды. С какой стороны должен продолжить движение водитель легкого автомобиля? Мына знаққа мұқият қарайтын болсақ, мына жерде шпруш тұр, былай қарай, то есть мына жақпен өттеп тұр. Мына жерде мына жақпен, яғни мына номен жүруге болмайды, яғни мына получается қарама қарсы бағыт. Мынаны көріп тұрмыз ғой, иә? Көріп тұрған жоқпыз. Вот қазір мына біреу тұрған, мынау тұрған. То есть мына жерде мынандай былай шпрыс тұрған сияқты ғой, былай қарай. Мына жерде былай қарай шпрыс тұрған сияқты бүйтіп. Көріп тұрмыз ғой, иә, мынау. Ол деген мынау. Мынау деген мынау. Яғни бұл жерде тек Б мен ғана жүре аламыз деп қойсақ болады. Ну как жауап беріп көрейік, так мынау өшіріп тастайық. Жауап берейік. Тек Б дегенді қоямыз. Көріңіздер, дұрыс екен. Где начинает действовать требования правил, относящие к населенным пунктам? Егер қаланың аты ақ фонда жазылса, иә? Названием населенный пункт на белом или синим дейді. Болмайды синий. Тек белый фон деген бар. Мінекей, мынау.
көк фонда біз қаланың ішіне кірдік деп санамаймыз, қаланың сыртын өтіп кетеміз. Ақ болса онда қаланың ішіне кіріп кетеміз. Қала, ауыл. Какие знаки запрещают стоянку только перед знаком четные дни месяца грузовым автомобилем с разрешенной максимальной массой до 3,5 тонн? Ой, шатыстырып тұр адам, да? Яғни 3,5 тонна дейінгілер дейді. Мыналар деген 3,5 тоннан жоғарғыларға. Запрещать стоянку перед знаком в четные дни дейді. Четные дни. Мынау, мысалы үшін, четные дни. Ол жүк көліктерін айтып тұр. Так. Запрещать перед знаком четные дни грузовым до 3,5 тонн дейді. Яғни мына екі знак аппадает. То есть осы знактардың алдында тұра берсе болады, өйткені ол жүк көлігіне мынау деген бәріне қатысты, жеңіл машина және жүк көлігіне дейінгі. Мынау тоқтауға болмайды, мынау тұруға болмайды. Так, мыналар деген вообще басқа бағытқа. Сонда получается, нечетный күн болса, ол запрещает дейді. Запрещает, яғни мына белгі тыйым салады. Болды. Басқасы қатысы жоқ бұл көлікке. Яғни мына белгі ғана екі. Екі деген бар ма мына жерде жалғыз? Екі жоқ екен аға. Екі төрт дейді. Так, төрт екі мен бір. Екі мен төрт. Так, мынау енді ешқандай қатысы жоқ 3,5 тоннаға дейінгілерге. Бір емес пе аға? Бір емес е? Иә, дұрыс айтасыз, өйткені бір деген жалпы тоқтауға болмайды ғой. Иә. Қайсысы запрещает стоянку дейді? Значит, бір мен екі. Сондай жауап бар ма? Бір мен екі. Мінекі д дейді. О, мінекі дұрыс. Иә, дұрыс. Кішкене адамның несін шатыстыру үшін қойып қойыпты, көрдіңіз ба? Иә. Очередность проезда дейді, қарайық. Мынау главный дорога, да? Мынау екеуі главный. Значит, бірінші не кім өтеді? Автобус өтеді. Автобус өтеді. Автобус, сонымен ақ машина өтеді. Автобус белый, мінекей. Автобус белый, потом синий дейді. Осыны қояйық. Кеше маған бір қыз сұрақ қояды. Мен баяғыда сатып алғам тесті. Уақытысы өтіп кетті дейді. Ол қыз деген алғанына жарты жыл болыпты. Қазір сұрақтар өзгерді ме? Иә, өзгереді. Мен мысалы кейбір сұрақтарды бірінші рет көріп тұрмын. Жаңа сұрақтар енгізіп жатыр, енгізіп жатыр. Не үшін олай істейді? Бір сұрақты жаттап алып бармасын дейді да, сұрақты енгізе береді. Өйткені электронды ғой. Yeah. Себебі қазір деген менің ойымша 1500-ден асып кеткен сияқты сұрақтар саны. Yeah. Болды, одан кейін 1500 болды, қазір по-моему одан да көп сияқты. Өйткені Yeah. мен кейбір сұрақтар бірінші рет көріп тұрмын мына жерде. Yeah. Так, если сигналы, которые подает регулировщик, противоречат сигналам светофора, то водитель мотоцикла должен руководствоваться. Егер светофор мен ненің реттегіштің сигналы бір-біріне қарама-қарсы келіп тұрса, әрине біз регулировщиктің сигналына бағынамыз. Өйткені полиция ғой, соған бағынады. При приближении к вершине подъем в темное время суток водитель рекомендуется. Егер төбеге жақындап қалсақ, онда біз фарды, дальний светті өшіруіміз керек ближнийге, иә. Өйткені алдымыздағы машина көрінбейді ғой. Аяқ астынан машина келіп қалса алдымызда, оған шағылысуы мүмкін. Сондықтан переключать дальний свет на ближний дейді. Не переключать дейді, дұрыс емес жауап. Переключать дальний свет на ближний только при появлении встречного дейді, дұрыс емес ол да. Всегда переключать дейді. То есть уже өрге жақындап қалдық қой. Яғни мынаны қоюымыз керек. Что требуют данные дорожные знаки? Мына жерде айттық 40-пен жүр, егер асфальт су болса дейді. Мына жерде көлеңке түсіп тұр, қараңыз. Яғни күн жарқырап шығып тұр деген сөз. Ничего не требует деп қоямыз, а? Сонда сіз жауап бар ма? Ничего не требует дейді. Вот мінекей. Разрешается ли водителю автомобиля выполнить обгон? Егер мына көліктің жылдамдығы 30-дан төмен болса, мінекей. Данный светофор предназначен для регулирования реверсивного движения, деген болу керек, но реверсивное движение. По специально выделенной полосе, маршрут трассы, по специальной полосе для движения оперативных служб. Так, тогда. Данный светофор предназначен для регулирования
по специально выделенной полосы для ревод на окенго бренчесе. Водитель красного автомобиля при развороте уступит дорогу. Разворот жасаған кезде ол мынағанда, мынағанда екеуін де жол береді. Екеуі де оң жақта кедергі. Солай ғой. Транспортным средством деп қоямыз. Когда нужно применять местное охлаждение? При травмах, термических ожогах, все перечислены дейді. Сыгала өлесіз? Екеуде ма? Екеуде ұқсайды еді. Екеуде қоя берек. Дәл түсті. Медицина сұрақтары мен білмеймін, шын айтам. Қиын екен аға медицина сұрақтар. Тек жаттап алу керек енді. Бұрын деген 14 сұрақ болған, қазір көп сұрақ қосып жіберіпті. Оның бәрін жаттап. Разрешено Қазір көп аға. На мотоцикле дейді. Балаларды 12 жасқа дейін тасуға болмайды. Тем более алдында отырғыз. Болмайды. Разрешено на заднем сиденье дейді. Додин дейді. Вообще запрещено. С боковым прицепом. То есть үш аяқты болса, онда коляскасына болады дейді мінекей. Разрешено только вот боковой прицепке дейді. Так. Сұрақ бітіпті, бір қате шықты. Ол қате бізде қандай қате шықты? Медицина сұрағынан кеткен, е? Медицина, иә. Бір сұрақты қате жібердік. Өкініш қой, ол сұрақты қайтып кіріп қарай алмаймыз. Бұрынғыда біз басып кірсек, кіретін. Қайтадан көру үшін. Қазір енді өкініш қой жоқ. Сондықтан егер сізде қызыл түс болса, камераға түсіріп алыңыз, или там скриншот жасап алу керек, соның артынан кейін қарауға болады. Так, біздің әлі уақытымыз бар. Осы уақыт біткенше тағы да кіріп көрейік, тағы қаншалықты үлгереміз, соған жауап береміз. Жарайды. Так. Ал кеттік. Водитель красного автомобиля при проезде перекрестка уступит дорогу. Мынау енді главный жол дейді. Бәрі главный деп келе жатқаннан кейін бәріне жол береді. Даже мына машинаға дейін жол береді. Өйткені оң жағында кедергі. Всем транспортным средствам. Является данным метод буксировкой. Буксировка у нас был перевозка. Серьезно. При увеличении вами скорости движения в два раза тормоза путь. Жылдамдық екі есе артса, тормоза путь 4 есе артады. Сіз айтқан едіңіз ғой аға. Екіге екіні көбейтеміз. Какой алгоритм первой помощи при закрытых травмах живота? Приложить холод по повреждению месту, положить матрас на бок, вызвать скорую помощь. Перевести матрас в удобное положение, дать обезболивающее лекарство. Положить матрас на спину, положить холод по повреждению месту, крыть одеялом. Многодним, а я кішкене көтеріп қою керек деген. Я дұрыс. Разрешен буксировка на гибкой цепке гололед. Запрещено, я? А уступить дорогу автобусу, начать движение. Да, должны уступить. А на каком расстоянии до места проведения красного шарфа установить данный знак? На знак койлю мункун и он 15 метр жерде. Порядок оказания первой помощи при открытых переломах. Обезболить, наложить шину, остановить кровотечение. Так, открытых переломах. Канага могазы. На рану положить. Білмедім қайсы екен. Давайте мынаны қояқшы. Үшінші. Дұрыс екенін. При утомлении или сонном состоянии, в момент, когда вы управляете автомобилем, вам необходимо. Егер адам ұйқысы келіп жатса, онда не істеу керек? Тоқтап, демалу керек, остановить и отдохнуть дейді. Осы ғой дұрыс. Какие указанных знаков повторяются при установке вне населенных пунктов?
есіңізде ме, қайталанады деген, ол балалар екі мен мен үш мен алты екі мен иә үшін дұрыс сол айтады. В каких направлениях запрещается движение? Так, мына автомобильге қайда жүруге болмайды? Оңға жүруге болмайды. Өйткені екінші баласы ғой. Тура жүрсе иә болады, солға, тек оңға болмайды. Так, направо дейді. Соны қоямыз. Укажите правильное положение рук на рулевом колесе при управлении транспортным средством. Так, правильное положение руля, ол мынау, иә? үшінші иә иә Үшіншісі. А чем информирует данный знак? СТО оң жақта дейді, бір жерде. На прямой справа дороги в 100 метрах от поворота дейді. Прямо за знаком справа стороны неправильно. Вот в стороне. То есть оң жақта 100 метрден кейін от поворота дейді. Каком из указанных мест в населенном пункте разрешена остановка? В населенном пункте. Но односторонний движение, ой, онда мына Да. жаққа да мына жаққа да тоқтай беруге болады. Мынау шы, мына жерге дей ма? Бәріне тоқтай беруге болады ғой. А, Б, С. Тоқтау туралы сұрап жатыр. Мына знак тұру. А, Б, С деген бар ма? А, Б, В. А, Б, В. С деп тұру ғой. А, Б, В. На ваших глазах человек упал, у него случились судороги. Какую помощь ему окажете? Открой позову рот и вставить ему туда ложку и любой другой тюрьмы. На уши гармонку. Сол ма екен аға иә Үшіншісі. Дает ли преимущество движения пропуск маячок синего красного цвета? То есть мы на машинах басымдық бере ме? Я берет, бірақ ол деген жан-жағына қарап жүру керек, а? При включении пропуск маячка дейді. Кому из водителей разрешено продолжить движение прямо? Мына жерде айтып тұр, жеңіл машиналар, мотоцикл бәрі кіре берсе, яғни екеуіне де бола береді. Обоим разрешается. Разрешается ли перевозка людей в прицепе легкого автомобиля? Болмай, да? Болмай. Прицеп он опасный, тем куру полмукова. Какой дорожный знак может действовать до ближайшего перекрестка? До ближайшего перекрестка может действовать МНАУ, да? Я не МНАУ. Бермен, пес. Некий. Так, қалғандары қатыс жоқ. Так, бір мен бес дейді дұрыс. Какие из указанных знаков повторяются? Повторяются үш бес, иә? Есіңізде ғой, иә? Үш пен бес. При включении зеленого сигнала светофора уступить ли дорогу легковому микроавтобусу, завершившему маневр? Я, ол деген қызылға емес жасылға кіріп енді бітіп жатыр, сондықтан завершающий разворот дейді. Что обозначает данный знак? Бұл деген искусственная неровность, да? На правой части. Искусственно созданным возвышением дейді. Мынау. Как называется данный опознавательный знак? Был крупногабаритный груз деген сөз, а? Крупногабаритный груз деген сөз. В каких направлениях может продолжить движение легко водитель легкого автомобиля? Так, мына жерде тек солға стрелка деген өшіп тұр, қараңыз. Сондықтан ешқайда жүруге болмайды данный момент. Значит, движение запрещено. Деп қоямыз. О чем следует подумать в первую очередь после того, как вы оказались на месте происшествия? Количество пострадавших, личная безопасность, вызов скорой помощи. Наверное, личная безопасность шар или что? Угу. Какие признаки открытого перелома? Сильная боль,
біз жаңа оқығанбыз а мынау деформация конечно да жаңа өткенбіз оны. Может ли водитель синего легкого автомобиля начать обгон данной ситуации? Мына озып бара жатса онда әрине болмайды. Өйткені мынау уже озуға шығып кетті ғой. Мына имеется в виду мына жақпен озса бола ма деп тұр ғой. Данный дорожный знак запрещает движение всем. Любой көлікке болмайды. С опасностью дейді. Всех. Разрешайте ставить транссредства в два ряда. Екі қатарға болады, егер ол екі аяқты мотоцикл болса, мотоцикл. Так, велосипед, мопед, мотоцикл без бокового прицепа дейді. В каких направлениях вращается движение данный сигнал регулировщика? Наларға айтып тұр ма или кімге айтып тұр? Каких направлений вращается движение данного сигнала регулировщика? Прямо и направо, да? Тура және оңға ғой. Прямо и направо. А что во всех направлениях? А, қолын былай созып тұр екен, мына мен қолын көрген жоқпын. Қол түсіп тұр деп ойлап қалдым мен. Мен жақындатып жақындатып қарадым да, ата неге көрмедім? Қолын созып тұр екен, мен көрген жоқпын, қол түсіп тұр деп ойлап қалдым. Жарайды, түсінікті, ары қарай кеттік. В каких случаях разрешается выезжать на трамвайный пути? В каких направлениях? Так, в каких случаях разрешается на трамвайном пути для разворота? По попутному направлению, да, я. А и в Дегенеполе. А и в. Во всех случаях дорожное направление по полосам, если расположен слева от водителя. Чок. По попутному направлению, где трамвай линия мен, бұрылуға болады, да? Айвы дейді. Жаңа мен сомневаться етіп қойдым. Айвы деген не сонда? В деген амин если а если трамвай линия слева расположена, ну справа иә болса солай шатас иә иә айвы деген иә дұрыс екен. солай шатастырады ғой аға. Какие сигналы должны подавать водитель мотоцикла при отсутствии не справится сигналов торможения. Тормоз істемесе, ну, свет жанбаса, онда қолды аспан көтеру керек. Поинты вверх дейді. В чем опасность длительного торможения автомобиля с выключенным цеплением? Яғни накатпен, нейтралкамен тормозды басып еңіске түсе берсе, онда не болады? Тормоздар қызып кетеді да ұстамай қалады. Перегрев тормозных механизмов дейді. Так, при движении налево водитель красного автомобиля трамвайға жүруге болмайды деп тұр, яғни спокойно солға бұрыла берсе болады. Не уступая трамваю дейді, сол дұрыс болады. Так, что означает сочетание красного и желтого? Жүруге болмайды, движение запрещается. Так, разрешен такой поворот в данной ситуации? Да, разрешен. Творгой. Творга криверга болады. При управлении мопедом предоставляется лицам мопедто он алчастан жүргісі болады. Велосипедто он төрт. В каком из указанных направлений разрешен движение? Так, былай да болады, былай да болады. Разворот солға болмайды, значит, БВГ. БВГ. Вращается ли водитель легкого автомобиля стоянка в указанном месте с 7 до 9? Так, запрещается. Вращается только почетным числам. Да, вращается почетным. То есть стоянка, которая лайк трое. Стоянка. То есть, почетным числам разрешается. Все-таки нам по нечетным трое. Так, в данной ситуации уступить дорогу детям. Слушай, я. Так, я хотел, чтобы я прокатил, но я не хотел, чтобы я не хотел, если мне жопа.